Енді міне крестец, сегіз көз. Бұл бұрын 4 омыртқа болған, сол бірігіп кеткен дейді крестец. Оның әр жағында қарайтын болсақ, міне құйымшақ дейді ол қазақша. Адамның ең соңғы міне құйрығы деп айтсақ болады. Құйымшақ деп айтады қазақша. Копчик дейді орысша. Көбінесе әйел адамдар босанғаннан кейін проблема басталады да. Бізге көптеген әйел адамдар хабарласады. Белім ауырады, тізем ауырады, аяғым ауырады. Міне. Әйел адам көбінесе босанғаннан кейін мына сүйектерінің барлығы ашылады. Мына құйымшақ да ашылады. Бірақ көбіне ол орнына келмей жатады. Соның әсерінен түрлі аурулар алып келеді да ол. Міндетті түрде босанғаннан кейін остеопат маманына қаралу керек әйел адамдар. Құйымшақты орнына келтірту керек, қаралу керек. Әйел адамдарға міндетті түрде. Көп әйел адамдардан сұрасаңыз, босанғаннан кейін пайда болды дейді ауру. Босанғаннан кейін белім ауыратын болды, босанғаннан кейін аяғым ауыратын болды, тізем ауыратын болды деп сондай шағымдарын айтып жатады. Ол міндетті түрде әйел адам босанбастан алдын, босанғаннан кейін остеопат маманына қаралып, мына сүйектерінің дұрыс жабылуын, орнына келуін барлығын қадағалату керек. Орнына келмеген жағдайда құйымшақты орнына келтіруге болатын техникалар бар, остеопат мамандары жұмыс жасайды. Мына құйымшақпен соны орнына келтіруге болады.